Бүгін Стамбулда дүниежүзі қазақтарының кіші құрылтайы өтіп жатыр. Жыл сайын ұйымдастырылатын шара екі жылдан бері пандемия кесірінен өтпей қалған. Биылғы құрылтайға Қазақстан мен Түркиядан бөлек Еуропа мен Қытайда тұратын қазақтар да қатысуда. Маңызды шара туралы Түркиядағы тілшіміз Айдос Әшімұлы телефон арқылы баяндайды. Айдос? Біз қазір Стамбулда Қадыр Топбаш атындағы халық сарайында тұрмыз. Дүниежүзі қазақтарының кіші құрылтайының негізгі басқосуы осы залда өтіп жатыр. Биылғы құрылтайдың тақырыбы жаһандану өркениетіндегі қазақ әлемі. Пандемия кесірінен екі жылдан бері өтпей қалған құрылтайда шетелдегі, оның ішінде Түркиядағы қазақтардың ахуалы, бүгіні және ертеңі, сондай-ақ шетелдегі қазақ жастарының Қазақстан университеттерінде білім алуы сияқты сүбелі мәселелер талқыланбақ. Түске дейін осы құрылтай аясында даңқты спортшы қазақтың бір туар ұлы Мұстафа Өзтүріктің атындағы саябақ пен ескерткіш белгі ашылды. Бұл шараға Мұстафа Өзтүріктің Германияда тұратын қызы Несілхан Өзтүрік арнайы келіп қатысты. Қазақстанның Түркиядағы елшілігі мен Стамбулдағы бас консулдығы және дүниежүзі қазақтарының қауымдастығы ұйымдастырған құрылтайдың соңында арнайы үндеуге қол қойылады. Құрылтай туралы толығырақ ертеңгі ақпаратта айтатын боламыз. Альбина. Рахмет, Айдос. Түркиядан байланысқа Айдос Әшімұлы шықты.